Сіз де шоктық жағдайда болдыңыз ба сонда? Жақсы. Жерде жатқан адамдардың жағдайлары қандай болды? Құрметті сот, ескерту жасасаңыз, енді сұрақ қойып жатырмын бөлмесінде. Мен қорғаушы тарапқа біз кедергі Қабылданады келтірмедік қой. ескертуі. Өзіңізбен өзіңіздің сөйлесудің қажеті жоқ, өз өзіңізге айтудың. Айтатын болсаңыз, сұрақтарыңызды қойыңыздар. Жерде жатқан адамдардың жағдайлары қандай болды? Өз беттерімен қозғалып, қорғалды ма олар? Иә, екеуі де қозғалып жатты сол кезде, сол моментте. Аха, таяқ жеп жатқанда қозғалып жатты. Иә. Қай кезде олар қозғалуларын доғарды? Мен Шерзатты ұрып жатқан кезде, мен ол кезде кім кімді ұрып жатқанын көрген жоқпын, бірақ Шерзат жатты, қозғалып жатты. Одан кейін Нұрғанатты досым барып бір тепкен кезде, сол кезде бардым, Нұрғанат сол кезде қозғалып жатқан. Нұрғанат Гайпаев? Нұрғанат, иә. Қозғалып жатқан. А Нұрғанат. екінші адам? Бірінші құлаған Шерзат, екінші құлап жатқан ол Нұрғанат. Сол кезде көрдім екеуі қимылдап жатқандарын.